Серік Тәжібаев, дінтанушылар форумы жастар мәселесін жаңа қырынан көтерсе. Көбінесе экстремизм, терроризм мәселелері, сол экстремизм, терроризмге байланысты, мысал, құқық қорғау органдарынан ұсыныстар болып жатыр, мысал, әрдайым болса, контрпропаганда деп айтады ғой, жаңағыдай жат ағымдарға дәйекті жауап беру арқылы дұрыс түсінікті насихаттауды барынша көбінесе таратқан дұрыс дейді. Енді осы мен қосарым, ол енді дұрыс қой, ғұламалар, ұстаздарымыз барлығы осы дұрыс бағытты насихаттап жатыр, бірақ жастардың тілін табу ол оңай шаруа емес. Жастардың тілі бөлек. Олардың түсінігінде, мысалы бізде ресми тіл бар, олардың түсінігіндегі қарапайым тіл арқылы өзіміздің дәстүрлерімізді жеткізу керек. Дәстүрлерін жеткізіп, сондай-ақ оларда иммунитет қалыптастыру керек. Яғни осындай радикалдық бағыттарды алыстан қарусыз көзбен де көргенде, немесе сөйлеген сөздерінен мынандай бір сарап, әр адам бір аналитик сарапшы сияқты болу керек та, жастардың барлығы. Сосын өздері жаңа мешітке барып, дұрыс түсінікті алып, ондай ешқандай проблема болмайды деген сенімдеміз.